Түрің суық болып кетіпті ғой сенің. Міне, тығырық ебани. Сенің фишкаларың бітіп қалды. Сау. Мүмкін, тағы ойлап көреміз, а? Әрине. Не қоя аласың? Ақымақ, байқамай өз өзіне көр қазып жатыр. 10 миллион жетеді ме? Не дейсің? Сен оның бәрін қайдан алып келдің? Ақымақ болма. Ешкім жай ғана ойынға мұншалықты көп ақшасын құртпас еді. Тоқта, сен мадақтап тұрсың. Бұл сен үшін қызық емес пе? Мен бұндай ойынды ешқашан ойнамаймын. Меніңше, сенің түрің суық болып кеткен секілді.